Егер де сен осы Қазақша Алиэкспресс арнасында жаңа видео шыққанын ең бірінші көргің келсе, осы қоңырауды бас. Counting double digit thousand stacks. Ассалаумағалейкум, құрметті достар! Бүгінгі видеода 1 долларға дейінгі 5 тауарлар түрі болады. Бірінші тауарымыз ол миньон стилінде жасалынған қолжетімді әрі сапалы наушник. Отзывтары 4,9, демек, сатып алуға болады. Бағасы 435 теңге. Екінші тауарымыз ол америкалық вилкадан еуропалық вилкаға арналған переходник. Тауар 5 жұлдызшаға бағаланған, бағасы 235 теңге. Ал үшінші тауарымыз ол түнде кітап оқығанға арналған USB шам. Тауар 275 теңгеге бағаланған. Төртінші тауарымыз ол телефон, ноутбукты, компьютерді шаңнан тазартуға арналған кішігірім шаң сорғыш. Тауар 4,6 жұлдызшаға бағаланған, бағасы 500 теңге. Бесінші, ең соңғы тауарымыз ол 100 штук магнит. Тауар 4,8 жұлдызшаға бағаланған, ал бағасы жөнінен 390 теңге. Достар, осымен бүгінгі видеомыз аяқталды. Егер де видео ұнаса, лайк басып, арнаға тіркеліңіздер. Сіздермен болған Қазақша Алиэкспресс арнасы. Келесі кездескенше!